Бес бала бәрің үстіп азанда тұрғанда бет қолдарың үстіп жуасыңдар ма? Құдай қаласа, өзіңнің жеке жуынатын бөлмең болады. Қараңыздар мен қазір саусақты ұшымен бетімнен опырлайын деп тұр ғой. Еркектердің ішінде сондай бір сорлы еркектер бар ғой. Өзінің нәпсісіне еріп, артынан 5 баласын, әйелін, былай айтсақ, бір жағы жасалмай қалды әйелінің. Инвалид қылып, бала шағасын, көз жасын қалдырып тастап кетті да. Басқа бір әйелдің артынан кетті. Бала шағасы осындай баняда тұрып жатыр. Күйеуіңіз Басқа бірімен үйленіп кетіп қалды. 5 балам өзімде қалды. Балам тірі жетіп тастап кетті осылар. Кішкентай балаларым кішкентай өсті, Құдайға шүкір. Мама екеуміз бірге жылаймыз. қызым мен келем, онда ештеңе айтқан жоқ па? Жай ғана тастап кете салды ма? Әкең сағынасың ба? Тастап кеткен адам саған алмайды екенмін. Саған кетерде ештеңе деп айтпады ма? Хабарласпады ма? Жоқ. Вообще. Анам пособие алады. Оның өзі бізде продуктыға көмірге кетеді. Болды. Сен өзіңнің шынайы бір арманың қандай? Біз арманым анамды ең бас умраға барған қалай ондай үйлі болғаныз ғой. Қандай үйде тұрғың келеді, айтшы? Үлкен. Өзің төсегің болған қалайсың ба? Бұл кісілерге ешқандай нәрсе керек болып тұрған жоқ қой. Бұл кісілерге өздерінің жататын төсегі, өздерінің тұратын таза үйі болса, одан асқан басқа ешқандай нәрсемен қуанта алмаймыз деп ойлаймын. Бұйыртса, бұл бауырларымыз бізге керек, қазаққа керек. Қазақ ешқашанда өзінің бауырын жылатпаған. Бұйыртса, қоныс тойда барлығымыз жолығайық. Не істеу керек екенін өздеріңіз білесіздер, қазақ.